Жасанды интеллект қаржы секторында қалай жұмыс істейді? Деректерді құнды активтерге айналдыру арқылы пайдалануға бола ма? Digital Bridge халықаралық форумында қатысушылар осы тақырыпта ой қозғады. Пікірталас алаңында шетелдік және отандық сарапшылар жиналып, жұмыста нейрожелінің пайдалану тәжірибесін ортаға салды. Халық мобильді қызметін ай сайын 7 миллион адам қолданады. Бүгінде банк жүйесі жылдам нәтиже беретін технологиялық шешімдерді белсенді түрде пайдаланады. Жасанды интеллекттің арқасында қаржы ұйымы әрбір өтінішті өңдеп, қызмет көрсету сапасына сараптама жасайды. Мы очень активно используем искусственный интеллект. Қазір ақша аударымдарымен жылдам төлемдер арқылы ешкімді таңғалдыра алмайсың. Банк қосымшасында мемлекеттік қызметтерден бастап кино билеттеріне дейін бәрі бар. Ай сайын миллиондаған адам біздің жүйені пайдаланады. Соның бәрі бір цифрлық экожүйеде шоғырланған. Жасанды интеллект арқылы біз әрбір клиенттің сұранысын сараптап, соған сай қызметтерді ұсынамыз. Қаржылық секторда соңғы технологияларды белсенді пайдаланамыз. Деректердің өзі құнды актив. Ебін тапсаң, оны да табыс көзіне айналдыруға болады. Технологиялық форумдағы сессиялардың бірінде қаржы институттарында деректерді тиімді пайдалану тетіктері талқыланды. Тема актуальна. Ақпарат өңдеудің жаңа технологиялары пайда болғалы қаржылық секторда үлкен революция басталды. Қазір жүйе деректерді өңдеу фазасынан алынған ақпаратпен жұмыс істеуге көшті. Мысалы, белгілі бір процестерді цифрландырумен шектелмей, бұл жолда жиналған деректерді өңдеп, іске асыруға болады. Жер жаханды үлкен серпіліс күтіп тұр. Жасанды интеллекттің қырсырын меңгерген мамандар осылай дейді. Ал қаржыгерлер осы жүйеге кеткен шығын еселеніп ақталатынына сенімді. Ең бастысы, биг дата мүмкіндіктерін дұрыс драйверге айналдыру. Ғазиза Мұхамеджанова, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24.